Баршаңызға сәлем достар. Бүгінгі видеода сіздерге жаңғақтың денсаулыққа пайдасы мен зияны туралы айтатын боламын. Каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін қараңыздар. Миға ең пайдалы тағамдардың бірі ол жаңғақ. Ең қызықты факт, жаңғақ С дәрумені бойынша цитрус жемістерінен қарағанда 50 есе асып түседі екен. Жаңғақтар витаминдер мен минералдарға өте бай. Оның құрамында В1, В5, В6, В9, Е витамині, сонымен қоса калий, кремний, темір, магний сияқты витаминдер көп. Ендеше достар, грек жаңғағының пайдасына тоқталайық. Грек жаңғағы мидың жұмысына көмектеседі деп бекер айтылмаған. Оның құрамындағы май қышқылдары есте сақтау қабілетін жақсартады және седативті әсерге ие, осылайша стресс пен жүйке кернеуінің әсерін азайтады. Ал құрамында дәрумендер мен микроэлементтердің көп мөлшері ағзаны нәрлейді және күшін қалпына келтіреді. Сонымен қатар иммунитетті көтереді. Жаңғақтардағы темірдің жоғары концентрациясы анемиямен күресуге көмектеседі. Жаңғақ құрамындағы мырыш пен йод теріге, шашқа, тырнаққа және қалқанша безге өте пайдалы. Жаңғақ жүрек тамыр жүйесі ауруларына пайдалы. Оның құрамындағы калий мен магний қан тамырларының қабырғаларын нығайтады. Қан қысымын қалыпқа келтіреді және холестерин деңгейін төмендетеді. Бұл жаңғақтарды қан диабетімен де жеуге болады. Өйткені олар гликемиялық индексі төмен және қандағы қан деңгейін көтермейді. С және Е дәрумендері антиоксиданттық қасиетке ие, қартаю процесін баяулатады және қоршаған ортаның жағымсыз факторларының әсерін азайтады. Ендеше жаңғақтың зиянына тоқталайық. Бұл өнім өте жоғары калориялы болғандықтан, жаңғақтың максималды мөлшері тәулігіне 100 граммнан аспауы керек. Бұл семіздікке шалдыққандар үшін өте маңызды. Сондай-ақ грек жаңғағы өте күшті аллерген болып табылады. Сондықтан оны аздап жеп, диетаға біртіндеп енгізу керек. Сондай-ақ асқазан ішек жолдарының созылмалы қабыну аурулары кезінде бұл жаңғақтарды өте мұқият және бірнеше данадан асырмай жеу керек. Құрметті көрермен, егер де бүгінгі видео сіздерге пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.